20-шы ғасырдың басы, әлеуметтік қайшылықтардың барынша ушығу кезеңі, саяси текетірестің соңы қоғамның капитализм мен социализмге бөлінуімен аяқталды. Дәл осы кезеңде ішкі әлеуметтік дерттердің салдарынан әбден әлсіреп, өлместің күйін кешкен халқының қамын жеп, болашағын ойлаған қазақтың бір топ ұлтжанды зиялы азаматтар өркениетке апарар тура жолды іздеді. Әлихан, Ахмет, Міржақып бастаған үлкен топ алашым деп ұран тастаса, ал Мұстафа, Мұхамеджан, Тұрар, Сұлтанбек, Нәзір сияқты біртуар азаматтар жалпы түрік халықтарының тәуелсіздігін, бірлігін ту қылып көтерді. Қазақ зиялыларының алдында екі жол тұрды. Қайткен күнде де саяси күресті жалғастыру. Болмаса жаңа үкіметпен бірге халық игілігі үшін қызмет ету. Мұстафа Шоқай өз ұстанымынан айнымады. Сол үшін де шетелге кетуге мәжбүр болды. Ал Тұрар Рысқұлов, Сұлтанбек Қожанов, Ахмет Байтұрсынов, Халел Досмұхамедов, Мұхамеджан Тынышбаев сынды азаматтар ел басқару, ғылым, білім, мәдениет істеріне бел шеше кірісті. Солардың бірі ғана емес, бірегейі 20-шы ғасырдың басында халқын жарқын болашаққа бастап шыққан көрнекті қазақ зиялыларының қатарында жұлдызы жарқырай жанып, Нәзір Төреқұлов тұрды. Нәзірдің ата-бабалары мекен еткен Қандөз ауылы Сыр бойында Қызыл құмның етегінде орналасқан. Бұл өңір 1510 жылдың көктемінде қазақ пен маңғыт қолы Бұқар әмірі Мұхамед Шайбани әскерін ойсырата жеңгенге дейін арқуға аталыпты. Нәзір 1892 жылы осы Қандөз ауылында дүниеге келеді. Әкесі Төреқұл, көз ашық, оқыған, үйінде шығыс тілдерінде көне жазбаларға бай кітапханасы бар, ерекше жан болған. Нәзірдің анасы Гүлбахрам Рүстемқызы аса діндар адам екен. Нәзір дүниеге келген соң аз уақыттан кейін әкесі Төреқұл отбасын алып Қоқанға қоныс аударады. Сол кездері Қоқан Түркістан өлкесіндегі Ташкеннен кейінгі екінші қала, 65 мыңдай халық тұратын, өз заманы үшін едәуір үлкен қала болатын. Төреқұл қаланың Байбота көпірі мәхәлләсінен меншігінде үй ұстаған, мақта комиссионері боп қызмет істейді. Ал Нәзір болса Қоқанда өсіп білім алады. Ол алдымен 3 жылдық медреседе, сосын 3 жылдық орыс мектебінде оқып, содан кейін Қоқан қаласындағы коммерциялық училищені бітіреді. Ал 1916 жылы білімін Мәскеу коммерциялық институтының экономика факультетінде жалғастырады. Нәзірдің қоғамдық жұмыстарға бет бұруы 1916 жылы басталды. Осы жылғы 25 маусым патша жарлығымен Қазақстан мен Орта Азия жастары майданның қара жұмысына алынды. Олар адам төзгісіз ауыр жұмыстарда еңбек етті. Мәскеудегі сауда институтының 3-ші курс студенті Нәзір Төреқұлов оқуын тастап, Минск түбіндегі қара жұмыстағы қандастарына келді. Осында Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов сияқты ұлтжанды азаматтармен танысып, түрлі түсіндіру, ұйымдастыру, көмек көрсету жұмыстарын жүргізді. Еркін далатты жасырын ұйым құрды. Бұл ұйымға Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов сияқты ұлтжанды қазақ зиялылары мүше болды. Ұйымның мақсаты елде өр салған ұлт азаттық қозғалыстың мән-жайын, оған көмектесу жолдарын талқылай отырып, жұмыскерлердің саяси сауатын көтеру еді. Майдан жұмысшылары, олардың ішінде жүрген көз ашық азаматтар 1917 жылы Ақпан революциясын қуанышпен қарсы алды. Патшаның тақтан құлауын азаттыққа қол жеткендей қабылдаған олар елге, қазақ таласының әр жеріне телеграммалар жолдады. Россияның барлық халықтары үшін бостандық, теңдік, туысқандық күні туды деп жазды олар. Алдымен айтып алайық. Патша үкіметі Ресейде орыстан басқа ұлт бар деп білмейтін, білгісі де келмейтін еді. Патшаның мақсаты мынау: бұратаналардың бір жолата тұқымын құрту, болмаса орыс қылып жіберу. Нәзір Төреқұлов. Осы дүрбелең кезінде Батыс майданынан Орынборға оралған Нәзір Төреқұлов Еркін дала астыртын ұйымының алғашқы құрылтайын ұйымдастырды. Сол кезеңде, яғни 1917 жылдың қарашасы мен 1918 жылдың наурыз аралығында Орынбор, Ырғыз, Торғай уездерін аралап, сауат ашу үйірмелерін ашуға белсене атсалысты. Ал келесі 1918 жылдың 16 сәуірінен бастап, Орынборда «Қазақ мұң» атты газеттің алғашқы нөмірлерін шығаруға қол жеткізді. 1918 жылы Нәзір Қоқанға оралады.
Мәскеу, Минскіден көрген білгені, одан Орынбор, Торғай даласында куә болып көз жеткізген жәйттер Төреқұловты большевиктер партиясына өтуіне ықпал етеді. Сол жылы Қоқан қалалық Совдеврефкомның хатшылығына сайланады. Халық газеті мерзімді басылымын шығаруға көмектесті. Үгіт насихат жұмысымен айналысады. Түркістан коммунистік партиясының органы Икилоп, революция деп аталатын өзбек тіліндегі журналдың алқа мүшесі болды. Өзі де қолына қалам алды. Сап көңілім ғибраттап, байсал білді көз көргенің, ай менен жыл өтіп жатыр, асықпадым, өзгермедім. Жоғалтқанын іздеуші бар, тап болам ба тез келмедің, мынау күйкі тірлікте ғұр, кірленбедім, сезгенбедің. 1919 жылғы 40-те Нәзір Төреқұлов 27 жасында Түркістан орталық атқару комитетінің төрағасы болып сайланады. Ол басшы ретінде түркі халықтарын біріктіру мақсатында өзге ұлттардың қоғам қайраткерлерімен бірге өлшеусіз еңбек сіңірді. Нәзір Төреқұлов сол кездері қазақ мәселесіне бел шешіп, білек сыбана кірісті. Шекараны анықтап, жер су атауларын қайтарды. Патша заманында Закаспий облысына жатқара салған Маңғышлақ, Адай ояздарын қазаққа қайтарды. Қазақ тілінде жаңа өріс, Ақжол газеттерін шығаруға қамқорлық көрсетті. Ташкенде саясат және қоғам қайраткері Тұрар Рысқұловпен қызметтес пікірлес болып, үлкен мақсаттар жолында бірлесе қызмет етті. Сұлтанбек Қожановқа, Ғани Мұратбаевқа ағалық қамқорлығын, ақыл кеңесін аяған емес. 1925 жылы Ғани Мұратбаев қайтыс болғанда Нәзір қаралы жиында сөз сөйледі. Сол жылдары Нәзір Төреқұлов бірнеше қызметтерді қоса атқарды. Туратком мүшесі, төрағасы, Түркістандағы атты армия саяси басқармасының бастығы, халық ағарту комиссары. Оның іскерлік қабілеті, шешендігі, білімпаздығы басмашылармен келісі жүргізу кезінде үлкен рөл атқарды. Біз тарихи ғимараттың алдында тұрмыз. 1920 жылдары бұл Түркістан атқару комитетінің үйі болған. Осында сол жылдары Тұрар Рысқұлов, Нәзір Төреқұлов сынды қазақ ұлтының білімді азаматтары қызмет атқарған. Нәзір Төреқұлов Туратком төрағасы қызметінде жүргенде 1922 жылы Самарқандта тұтқынға түскен бір топ басмашылардың жетекшілерімен келіссөз жүргізеді. Нәтижесінде оларға кеңес үкіметінің саясатын түсіндіріп, бейбіт халыққа оқ атудың пайдасыз екенін айтып, райынан қайтарып, оларды ату жазасынан құтқарып қалады. Бұл Нәзір Төреқұловтың түркі халықтарының мүддесін қорғау үшін барын салғанын көрсетеді. Ол ең алдымен оқу ағарту жұмыстарына баса назар аударды. Нәзір Ташкентте 1920 жылы Тұңғыш қазақ педагогика институтын ашты. Бұл жерде қазақтың талай оқымыстылары дәріс берді. Ұлтжанды Нәзір салт-дәстүрге ыждахаттылықпен қарап, жақсы жақтарын қайта жаңғыртуға тырысты. Жыл сайын мұсылмандар арасында аталып өтетін Құрбан айт мерекесін 3 күн демалыс күні деп жариялады. Жұманы демалыс күні деп жариялау туралы ұсыныс беруші де Нәзір еді. Қазақ республикасында қазақ халқының ежелден ұстанып келе жатқан діні исламды негізгі дін деп құрмет тұту ләзім. Сонымен қатар елдің тұтастығына іріткі салатын, бұрын Қазақстанда тамыр тартпаған конфессиялардың арандату әрекетіне тыйым салынуы қажет. Нәзір Төреқұлов. Халықтың дәстүрін сақтау үшін, өзінің қалпын сақтау үшін ол соны істей алды. Ол Нәзір Төреқұловтың ерлігі. 1922 жылы Нәзір Төреқұлов Мәскеуге КСРО халықтар орталық баспасы басқармасының төрағасы қызметіне ауыстырылды. Шығыс баспасы 4-5% ғана сауатты 30 миллионнан аса тұрғынды қамтитын орасан зор аймақтағы әр түрлі ұлттардың саяси, мәдени, рухани қажеттілігін өтеуге қызмет жасады. Елге білім кілтін ашатын журналдың керектігі көптен сезілетін. Ел жоғын білетін, ел тілегіне, ел мұңына құлақ салатын журнал, елге тура жол сілтейтін, терісін, қисығын тергейтін журнал, елдің шын қамқоры, шын досы болып көрінбек. Нәзір Төреқұлов. 23 жылы осы батыс және шығыс орталық баспалары біріктіріліп,
орталық баспа болып біріктірілген кезде Нәзір Төреқұл сонда басшы болып тағайындалады. Әлихан Бөкейхановқа мынау міне ер тарғын 1923 жылы сол күншығыс халықтарының кіндік баспасынан басылған мына қыр баласы жинап бастырушы. Осының бәрі Нәзір Төреқұловтың ұйымдастыруымен болған. Сол жылдары ол редакторлық еткен Темірғазық журналы арқылы Түркістан шайырлары, жазушылары көпке танылуға мүмкіндік алды. Шетелдік қаламгерлердің туындылары қазақ тіліне аударылды. Ол Абайдың өлеңдерін Ташкенде басып шығаруға ықпал етті. Нәзір осы кезеңде қазақтың ел ағалары Әлихан Бөкейхановты, Ахмет Байтұрсыновты, ұлы ақын Мағжан Жұмабаевты шығармашылық қызметке тартып, қамқорлық көрсетеді. Ұлтшыл атанып, Совет өкіметі басшыларының қырына алынып шеттетіліп жүрген ғұлама қайраткерлерді аялап көңіл бөлуге ол кезде екінің бірінің жүрегі дауаламайтын еді. 1937 жылы жасырын тергеу органдары Нәзірді жазықсыз мерт еткенде өзге дәлелдермен қатар оның алашорда жетекшілеріне көрсеткен құрметін кешірмеді. Қазақ және басқа мұсылман түрік халықтарына ескі араб әліппесінің орасан зор қызмет атқарғанын бағалай отырып, дамудың жаңа кезеңінде латын алфавитіне көшу қажеттіліктерден туып отыр. Араб әріптерінің орнына қазақ дыбыстарын дәлірек қамтитындай етіп жөнделген латын алфавиті негізінде жаңа әріптерді ұсына отырып жазудағы бұл жаңалық қазақ мәдениетін озық елдермен жақындастыра дамытуға мүмкіндік береді. Нәзір Төреқұлов. 1923 жылы түркі халықтарының әліпбиін араб қарпінен латынға көшіру жөніндегі комиссия құрылды. Аталмыш комиссияның төрағасы Нәзір Төреқұлов болып бекітілді. Бұл қызметте де Нәзір Төреқұлов өзін іскер, ұйымдастырушы, һәм батыл басшы ретінде көрсете білді. Ол жас кеңес мемлекетінің құрамындағы түркі тілдес халықтардың латын алфавитіне көшкенін қолдады. Осы науқан бойынша Лениннің қабылдауына кірген Нәзір Төреқұлов пролетариат көсемінің алдында автономияға ие болған аз ұлттардың ана тіліне мемлекеттік дәреже беру мәселесін батыл көтерді. 1926 жылы Бакиде түркологиялық конгресс өткен, оған Ахмет Байтұрсынов, Нәзір Төреқұлов бірсыпыра басқа ұлттардан бәрі қатысқан. Сонда Ахмет Байтұрсынов арабты қолдады. Нәзір Төреқұлов латынды қолдады. Бакудегі түріктанушылардың бірінші съезінде латын алфавиті жайында сөз алған ол кең салыстырулар, дәлелді дәйектерді алға тартты. Бұл съезде ескі араб жазуын қолдайтын бірде-бір үн шықпады. Демек, ескі араб сауатының күні өткені, арамыздан бір жолата кеткенін деп түсіну керек. Бәске түсетін тек екі әліпби. Бұл реформаланған жаңа араб әліппиі және латын әліппиі. Ұлттық рухқа, барлық талапқа сай, тарихи тамырлы әліппи Құран жазу емес, латынша негізделген жаңа жазуды ең заманауи, мәдени және техникалық негізде жасауға мүмкіндік беретін жаңа түрік әліппиі. Нәзір Төреқұловтың 1926 жылы наурыз айында Бакуде өткен бүкіл одақтық түріктанушылар съезінде жасаған баяндамасынан үзінді. Орыстың отаршылдық рухынан құтылу үшін біздің адамдар әлі құтылған жоқ одан. Әрі рухани құлдар, құлдық ектірді болады. Қол аяғын байлап қоятын құлдық бар. Одан шықсаң бірден бостандыққа шығасың. Ал басыңды байлап қояды, санаңды байлап қояды, шығамайсың. Қазір біздің адамдар сондай құлдықта жүр, шығамай жүр. Ал енді осыдан шығып кететін жолы жаңа латыншаны қабылдау. Және бұл латыншаны қабылдағанда біз қазір 42 әріп бар ғой, біз енді 28 әріпті аламыз, Байтұрсынов жасаған әріпті. Және біздің сөйлеу тіліміз түзеледі. Біз қазір сөйлеп отырған мынау станогымыз сөйлеу станогы біздікі емес, бұл орыстікі. Жас мемлекеттегі жаңа саяси ұстанымдарды қалыптастырушы ретінде Нәзір Төреқұлов көптеген қоғамдық маңызы бар мәселелерге дер кезінде көңіл бөле білді. Мысалы, ұлт мәселесі және мектеп деген еңбегінде ұлттың табиғаты мен ерекшеліктеріне тоқталып, ұлт мектептерінде ұлттық тәрбие бірінші кезекте болуы керек, содан кейін біз халықаралық деңгейде айтуымыз керек деген мәселені қозғады.
қазақ орта мектептерінде, жоғарғы оқу орындарында қазақ тілі, тарихы, этнографиясы, өнері, педагогикасы, психологиясы кеңде кемел оқытылуы тиіс деді. Нәзір Төреқұловтың тіл мәселесіне қойған талаптары бүгінгі күні де маңызын жоғалтқан жоқ. Жат сөздер туралы кітабында тілімізге енетін бөтен сөздердің қазақланып, қазақ тымағын киіп жылмайып кіруін талап етті. Басқаның сөзін бұзбай аламыз деп жүргенде, өз тіліңнен айырылып қаларсың деп сақтандырды. Қазақ халқының дәстүріне сай келмейтін еуропалық, америкалық өмір тұрмыс модельдерінен бас тартуымыз қажет деген пікірін ашық білдірді. Парсының станы түкке жарамайды. Қазақстан Республикасы деп жасама сөз шығарғанның орнына Қазақ Республикасы десек, әрбір жылқышыға түсініктірек болмай ма? Қазаққа қашанан бері сөзді қиындатып парсының станын тағу сән болған. Осылайша, қазақ елі деп айтқанда өлке мәнісін бермей ме? Нәзір Төреқұлов. Нәзір Төреқұлов 20-шы ғасырдың басындағы өзге де қазақ зиялылары секілді жан-жақты, аса білімдар еді. Ол суретті де өте жақсы, кәсіби деңгейде салатын. Сонымен қатар, Нәзірдің ақындығы өз алдына. Адамдар арасында Қызыл әскер өлеңдері, Гейнеден, Шиллерден жасаған көркем аудармалары кезінде мерзімді басылымдарда жарық көрді. Қандай жауапты қызметте жүрмесін, ата-бабаларымыздан аманатқа қалдырған жер байлығын ысырапқа, талан-таражға салуға, сатуға жол берілмеу керек деген қағидасынан айныған емес. Нәзір Төреқұлов араб, түрік, парсы, француз, неміс тілдерін және жергілікті Түркістан халықтарының тілдерін жетік меңгерді. Оның осы қабілеті дипломатиялық қызметтерде көп пайдасын тигізді. 1927 жылдың қазан айында Кремльде өткізілген алқалы жиынға КСРО басшысы Сталиннің өзі қатысты. Қаралатын мәселелер аса маңызды. Соның бірі Сауд Арабиясы корольдігіне өкілетті елші тағайындау болатын. Өйткені коммунизм идеясының әлемді жаулап алуынан қатты үйренген Еуропаның көптеген мемлекеттері кеңес билігін мойындаудан бас тартып, жас мемлекетке тұс-тұстан эмбарго жариялап жатқан еді. Кеңес одағының сыртқы саясатын түбегейлі дағдарысқа ұшырату мақсатында Еуропа елдерінде советтік дипломаттар мен өкілетті елшілерді өлтіріп кету оқиғалары жиіледі. Осындай алмағайып уақытта советтік билік халықаралық аренадағы жағдайын жақсарту үшін одақтастарды басқа тараптардан іздеуге мәжбүр болды. Жиддада өз консулымыз болуы аса қажеттігін мен жете түсініп отырмын. Жидда Меккеге таяқ тастам ғана жерде. Меккеде христиандардың тұруына тыйым салынған. Жидда Хиджаз корольдігінің астанасы болғандықтан, біздің Жиддадағы консулымыз дүние жүзінен тәу етушілер жиналатын мұсылман әлемінің қайнаған ортасында болады. Осылайша, совет консулы мұсылмандардың саяси бас қосуларын, қозғалыстарын жіті бақылап отыруға мүмкіндік алады. Еліміздің мұсылмандарға байланысты саясаты үшін мұсылман әлемінің хақ ортасында өз адамымыздың болғаны бізге өте тиімді болмақ. Ресей Кеңестік Федеративтік Жұмысшылар Одағы Сыртқы істер халық комиссары Чичериннің орынбасары Литвиновке айтқан сөзінен 1922 жыл желтоқсан Лазан конференциясы. Жиддаға совет консулын тағайындау кезек күттірмейтін мәселе. Өйткені кеңес билігінің алдында социалистік жүйені жақтайтын одақтастарды көбейтіп, сыртқы саясатты нығайту міндеті тұрды. Әсіресе, өз ара ықпалдастыққа алыстағы араб елдері қолайлы көрінді. Хиджаз елшілігіне екі адамның кандидатурасы ұсынылды. Омар Алиев араб тілін жақсы біледі. Алайда Нәзір Төреқұловтың биік тұлғасы, мұсылман әлеміне, дүние танымына қанықтығы, мұсылман әлемін Мароккодан бастап, Индонезияға дейін жетік білуі біздің саясатымызды мұсылман әлемінің жүрегіне жеткізеді деп бексендіреді. Сыртқы істер халық комиссариатының Сталинге ұсыныс хатынан үзінді. Иосиф Сталиннің таңдауы Нәзір Төреқұловқа түсті. Осылайша 1927 жылдың 15-ші желтоқсанында 36 жастағы Нәзір Төреқұлов біріккен Хиджаз, Недж корольдігіндегі елшілік қызметіне кірісті. Жаз ортасы ауа Нәзір Төреқұлов Одесса қаласынан араб түбегіне аттанды. Екі ай бойы тынымсыз жүзген Франческо Криспи жолаушылар кемесі 1928 жылдың 29-шы қыркүйегінде Жидда қаласына зәкір тастады.
араб жеріне аяғы тиген алғашқы сәттен ақ айрықша достығы класқа бөленген Нәзір Төреқұлов 1928 жылдың 3-ші қазанында Меккеде корольдің ұлы Файсал ханзадаға сенім грамотасын тапсырады. 30 жылы бұл кісі арада шүл өткеннен кейін бұл 4-ші министр өкілетті елші қызметіне тағайындалған. Біздің елдің сол жаңа Арабиядағы. Ал сол өкілетті министр 4-ші елші деген қызметін тағайындағандағы сенім грамотасын тапсыру мерзімі Меккенің қағбасының қарсысында қадыр түні болған. Сағат 10-да, түнгі 10-да. Оразаның кезінде. Бұл деген сөз Сауд Арабиясының корольдігін, оның бекзадасы жаңа Фейсалдың біздің Нәзір ағамызға деген құрметі. 20-шы ғасырдың басында барлық араб елдерін уысында ұстаған Осман Түрік империясының күйреуі Уахабиттік Арабияның күшеюіне жол ашты. 1924 жылы көрші Хиджазға тұтқиылдан шабуыл жасаған Әл Сауд Хиджаз билеушісі Шериф Хусайнды тақтан тайдырды. Осылайша әлем картасында Недж, Хиджаз және қосылған облыстар корольдігі пайда болды. Жаңа корольдіктің тағына Әбдел-Әзиз Әл Сауд отырды. Әл Саудтың хашимиттік Шериф Хусайнды тақтан тайдырып, Хиджазды өзіне қосып алуы Англия үкіметінің наразылығын туғызды. Нәзір Төреқұловтың Сауд еліне консул болып тағайындалуы осындай саяси жағдайлар ушыққан кезеңге тап келді. Нәзір тумысынан көпшіл ашық адам еді. Хиджаздық саясаткерлер және жергілікті көпестермен тез тіл табысып кеткен ол жаңа қызметіне бел шеше кірісті. Алайда Хиджазға большевиктер режимінің өкілі келгенін білген шетелдік елшілер мен әр түрлі арнайы қызмет мамандары қарап жатпады. Олардың ішіндегі ең жырындысы кәсіби әскери барлаушы полковник аравийлік Лоуренс еді. Араб түбегінде көп жылдар бойы тыңшылықпен айналысқан ол арабтардың өз адамы болып кеткенді. Кезінде Шериф Хусайнның сыйлы адамы болған ол кейінде көптеген араб тайпаларына билік жүретін Фейсал ұлдарының бірінің ең жақын досы болып алған еді. Лоуренстің Англия үкіметінен алған тапсырмасы Неджді үстінен Британ протекторатын орнатуға күш салу еді. Жасынан ислам құндылықтарын бойына сіңіріп өскен Нәзір араб билеушілерімен емін-еркін араласып кетті. Оның ағылшын Лоуренстен артықшылығы осын деді. Шариғатты, мұсылмандық әдет-ғұрыпты терең білуі араб билеушілерінің оған деген сый-құрмет сезімін оятты. Король сарайының Нәзірге деген ыстығы класы оның дипломатиялық корпустағы беделін нығайтып, дәрежесін биіктетті. Жиддадағы кеңестік өкілетімнің және дипломатиялық корпустағы елшілік дәрежемнің өз деңгейінде болуына күш салдым. Нәтижесінде барлық жерде елшілік ілтипат алдымен маған көрсетілетін болды. Осылай істеу арқылы ағылшындар алдындағы дәрежемнің үлкендігін бекіттім. Губернаторлар әмірдің құрметіне қонағасы берген кезде де маған Файсалдың оң тізесінен орын берілді. Бірақ бұл басқа елшілердің наразылығын туғызған жоқ. Нәзір Төреқұловтың КСРО сыртқы істер халық комиссариатына жіберген хабарламасына. Араб билігін қолына алған Сауд билеушілері сән салтанатты жақсы көрді. Елдегі ауыр экономикалық жағдайларға қарамастан, король Ибн Сауд сол кездің аса қымбат салтанат көлігі Rolls-Royce-терді көптеп сатып ала бастады. Сауд Арабиясы мұнай өнімдерін сырттан тасымалдайтын. Осы себепті араб түбегінде бензин мен керосин қасқалдақтың қанындай қатеді. Осындай қысылтаян кезде король Әл Сауд Нәзір Төреқұловқа қолқа салып, кеңес одағынан бензин мен керосин жеткізіп алу мәселесін шешуді өтінді. Осылайша кеңес Сауд мемлекеттер арасындағы тарихи оқиға атақты бензин келісіміне қол жеткізді. Әрғайсы 80 килограммдық 50 мың жәшік бензин мен 50 мың жәшік керосин тиеген пароходы Жидда портына тұмсық тірегенде арабтардың қуанышында шек болмады. Өз кезегінде бұл оқиға Нәзір Төреқұловтың мемлекетаралық мәселелерді шеше алатын қайраткер тұлға ретінде беделін көтеріп, елшілік қызметтегі абыройын арттыра түсті. Сол жерде жұмыс істеп жүріп, өзінің жаңағы терең білімінің арқасында абырой өте жоғары болды. Саудия королімен, оның ұлы Бекзада Фейсалменен қарым-қатынас жақсы болды. Сөйтіп бұл сол кезде сол дипломаттардың дуайені болды. Былайша айтқанда ағаман деген болды. Бұл өзінің жазған хатында айтады, мен ағаман болдым. Бұрын ол ағаман жаңа дуайен ағылшын еді. Қазір мен корольдің жанында мен бірінші отырамын.
Менен кейін барып ағылшын отырады. Одан кейін ар жағында француз отырады деп жазған арнай хаты бар. 1932 жылдың 29 мамырында Ксроға Фейсал ханзаданың 9 күнге созылған сапары басталды. 17 жасар ханзаданы Беларусь вокзалынан саяси бюро мүшелері Ворошилов, Кристинский, тағы да басқа лауазымды тұлғалар күтіп алды. Сауд ханзадасына осыншалықты биік дәрежеде құрмет көрсетілуі Нәзір Төреқұловтың өкілетті өкіл лауазымындағы ең үлкен саяси жетістік еді. Орталықтың жіберген жеделхаттарына жауап бермейсіз. Осының салдарынан Мәскеудің уақытылы пошта жіберіп тұруы қиындап кетті. Қарахан, сыртқы істер халық комиссарының орынбасары. 1933 жылдан бастап, Нәзір Төреқұловқа осындай қатқыл мазмұндағы хаттар келе бастады. Себебі бұл кезде КСРО үшін Сауд Арабиясының стратегиялық маңызынан айырылып, кеңес билігінің назары енді халықаралық қатынастар шиеленсе түскен Еуропа мемлекеттеріне қарай ауа бастаған еді. Осы себепті Сыртқы істер халық комиссариатының Сауд Арабиясына ондағы кеңес елшісі Нәзір Төреқұловқа деген ықыласы бәсеңси берді. Ескі достығымызды алға тарта отырып, сізге ойымды бүкпесі жеткізгім келеді. Аравияның Қумедиен шөлінде 7 жыл бойы еңбек демалысын алмай, жұмыс істеуімді жеке басыма деген аяушылықтың аздығы деп түсінемін. Мұнымды басшылыққа деген реншім деп қабылдамауларыңызды өтінемін. 7 жыл бойы жырақтағы Араб шөлінде, қызу еңбек ортасынан оқшау ортада, Сауд моншасына қақталу оңай емес. Мүсіркесін деп ешкімге мұңымды шақпаймын, бірақ бойымдағы дертімнен айығып, күш қайрат жинап алу үшін тым болмаса 3-4 ай емделуім керек. Сыртқы істер халық комиссариатының бірінші шығыс бөлімінің меңгерушісі Цукерманға жазған хатынан. Бұл кезде Кремльде Сталиннің жаналғыш машинасы іске қосылып, халық жауларының алдыңғы толқыны атылу жазасына кесіліп жатқан болады. Әрине, Нәзір Төреқұлов Шалғайда жүргендіктен бұл жағдайдан бейхабар еді. Оның жалғыз ғана тілегі болды. Ол туған жерге оралып, сағынышын басу, сонан соң денсаулығын түзеу еді. Нәзір Төреқұловтың қиын да қызықты елшілік қызметі 1936 жылы аяқталды. Ол Хиджаздағы тұрақты және уәкілетті өкіл міндетінен босатылып, Мәскеуге қайтарылды. Саясаттан көңілі суыған, оның үстіне денсаулығы нашарлап, керең ауруына шалдыққан Нәзір Төреқұлов қалған ғұмырын ғылымға арнап, тыныштықта өткізгісі келді. Осылайша ол КСРО Ұлттар Кеңесі жанындағы Орталық тіл және жазу ғылыми зертханалық институтына аға қызметкер болып орналасты. Алайда НКВД жендеттері оны 1937 жылдың 17 шілдесінде тұтқындады. Нәзір Төреқұлов 1931 жылдан бері кеңес үкіметін құлатуды көздейтін антисоветтік, пантюркестік, диверсиялық террористік ұйымының белсенді мүшесі болған. Сотталушы Төреқұлов аталған ұйымның жетекшісі Тұрар Рысқұловпен тығыз қарым-қатынаста болып, оның тапсырмасы бойынша Түркия барлаушысы Мұстафа Жаватпен байланысып, Түркия мүддесі үшін тыңшылық жасаумен айналысқан. НКВД тергеуінің қорытындысынан. Үш айдан аса мерзімге созылған тергеу амалдарынан кейін, яғни 1937 жылдың 3 қарашасында КСРО жоғарғы сотының әскери коллегиясының жабық отырысында Нәзір Төреқұловқа үкім шығарылды. Орталық атқару комитеті жанындағы тіл және жазу институтының бұрынғы аға қызметкері 1892 жылы туған Төреқұлов Нәзір Төреқұлұлының қылмыстық ісін қарай келе РСФСР қылмыстық кодексінің 58-1А, 58-8 және 58-11 баптары бойынша оны қылмысты деп таныған. КСРО жоғары сотының әскери коллегиясы үкім шығарды. Төреқұлов Нәзір Төреқұлұлы ең ауыр қылмыстық жаза ату жазасына кесілсін. Дүние мүлкі тәркіленсін. Үкім қайта қарауға жатпайды. Тез арада орындалуы тиіс. Нәзір Төреқұлов үкім шыққан күні, яғни 1937 жылдың 3 қарашасында Мәскеу қаласында атылды. Зайыбы Төреқұлова Нина Александровна күйеу атылардан бір күн бұрын тұтқындалған болатын. Халық жауының әйелі ретінде Қазақстанға 5 жылға жер аударылған ол Ақмоланың Алжир лагерінде жазасын өтеді.
ал соңында қалған жалғыз қызы Әнел Төреқұлова ұзақ жылдар бойы Мәскеу қаласында ғұмыр кешті. Ол 2002 жылы 77 жасында қайтыс болды. Өз өсиеті бойынша Әнел Нәзірқызының сүйегі әкесінің кіндік қаны тамған Түркістан қаласында жерленді. Коммунарка 5 мыңнан астам сол кеңес одағындағы ең жоғары эшелондағы адамдардың жерленген, шындығын айтқанда көмілген жері екен. Біз бардық сонда Нәзір Төреқұлов, Сұлтанбек Қожанов, Тұрар Рысқұлов үшеуінен ескерткіш тақта орнатып қарағайдың түбіне іліп кетті. Ал КСРО басшыларының мұндай әділетсіз шешіміне наразылық білдірген Сауд Арабиясының корольдігі кеңестер одағымен қарым қатынасты тоқтатты. Осыдан кейін екі ел арасында 50 жылға жуық дипломатиялық байланыс болған жоқ. Ыбырай Қажы ағамыз туралы айттым ғой, Исмаил ағамызды. Сол кісінің рөлі өте ерекше. Терең зерттеулер жүргізді. Керек болатын болса, уақытысында ол кісі Сауд Арабиясына дейін барып қайтты. Мемлекеттік архивтерді терең зерттеп, үлкен жаңағыдай ғылыми түрде негіздеп шығып, бірнеше кітаптар шығарған бұл Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Тайыр Мансұров мырза болды. Ыбырай Қажының бір жасаған ерлігі, бір рет Москваға барып, Нәзірдің пайдаланған орындығын, сосын бүгін Нәзір салған суреттерді алып келді. 2004 жылы наурыз айының басында Сауд Арабиясының королі Фейсал бин Әбделәзиз әл Саудтың арнайы шақыруымен Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев екі мемлекет арасындағы үзілген достықтың туын көкке желбіретті. Мәртебелі қонақты тақ мұрагері Бекзада Әбделәзиз әл Сауд салтанатпен қарсы алады. Нәтижесінде Нәзір Төреқұлы салған елшілік жол екі мемлекеттің арасындағы алтын көпірге айналып, халыққа Нәзірдің еңбегі кеңінен танылды. Нәзір Төреқұлов ерекше тұлға. Менің пікірімше, ол Қазақ-Сауд қарым-қатынасының негізін салушы. Сауд Арабиясы мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас кеңес одағы тараған соң Қазақстан егемендік алғаннан кейін басталды деп есептеледі. Алайда тарихшы ретінде айтарым, Қазақ-Сауд дипломатиялық қарым-қатынастары 1992 жылы емес, 1928 жылы Нәзір Төреқұловтың Хиджазға келуімен басталды. 2001 жылы Нәзір Төреқұловтың немере ағайыны Ибрай Исмаилов Эр-Риядқа келгенде маған Төреқұлов жинақтаған құжаттар туралы айтты. Соның дәлелі ретінде Тайыр Мансұровтың «Назир Төреқұлов, Полпред СССР, в Королевстве Саудовской Арабии» атты еңбегі араб тіліне аударылды. Бұл кітап Сауд Арабиясынан ғана емес, бүкіл араб әлемін зерттеушілер үшін таптырмас қазынаға айналды. Оған алғы сөзді корольдіктің бұрынғы сыртқы істер министрі марқұм әл Сауд Фейсал жазған еді. Оның әкесі Нәзірмен дос болған, сол елде кітап болып басылды. Сауд Арабиясының астанасы Эр-Риядтағы қазақ елшілігі Нәзір Төреқұлов атындағы көшенің бойында тұр. Бұл кітаптың аударылуына үлкен үлес қосқан және аударып басқан қазіргі Сауд Арабия корольдігінің дін істері жөніндегі министрдің орынбасары Мәджид бин Әбделәзиз ат-Турки. Сауд Арабиясындағы алғашқы болып барған елшіміз біздің, мына дәңім айтты. Барып елшінің зданиясы ескі зданияда отыр екен. Соған жер сұрап барады ғой Эр-Риядқа, жаңа губернаторына барып, жер беріңіз біздің мына үй салғым келеді деп сөйтіп айтыпты. Бұл жерді Қазақстан үшін Нәзір Төреқұлов үшін біз 70 жыл бойы сақтап отырмыз деп айтты дейді. 1993 жылы қор құрылды. Содан мен өзім жаңағы соған қызығушылық танытып демалыс күндерімде өз немен сонау Өзбекстанның Фарш ауданына дейін бардым. Сырдария облысына Ташкентке барып Низами атындағы кітапханада көптеген материалдар жинап алдым. Нәзір Төреқұловтың өмірін, қызметін және шығармашылық жұмыстарының нәтижелерін зерттеу барысында және де насихаттау ретінде халықаралық Нәзір Төреқұлов қоры құрылды.
Мен алғашқы осы қорды жүргізген Нұрмахан Сейсенұлы атты азамат болды. 1995 жылдан 2005 жылға дейін осы қорды үлкен көрегенділікпен, үлкен ұйымдастырушылық қабілетімен көрсете білген ірі тұлға қоғам қайраткері Исмаил Қажы Ыбырай ағамыз болды. Мінекей осы Ыбырай Қажы Исмаиловтың арқасында мемлекет және қоғам қайраткері Нәзір Төреқұлов елімізге кеңінен насихатталып, ол кісінің зерттеу жұмыстары жарияланып, елге тарала бастады. Еліміздің ірі қалаларында Нәзір Төреқұловтың есімін мәңгілікке сақтау мақсатында ірі көшелерге, мектептерге, музейлерге, тағы басқа да мәдени нысаналарға аттар берілді. Рухани астанамыз болып келетін Түркістан қаласының өзінде Нәзір Төреқұловқа арналған мешіт медресе, Нәзір Төреқұлов атында музей, үлкен орта мектеп Нәзір Төреқұлов атын елін мінекей мәңгі еске қалу мүмкін үлкен мүмкіншілікте болып отыр. Міне осындай сан қырлы дарын иесі Түркістанның адал перзенті Нәзір Төреқұлов кемелі келген шағында небәрі 45 жасында Қызыл империяның құрбанына айналды. Қоғам қайраткері, кәсіби дипломат, журналист, ақын, сыншы, аудармашы, лингвист, баспагер Нәзір Төреқұлов төбі бір түркі халықтарының болашағына айтарлықтай еңбек сіңірген алты алаштың ардақтысы, қадірлісі еді. Ал туған халқы оны ұлтжанды тамаша азамат ретінде ұмытпақ емес. Туған елінің болашағы үшін аянбай тер төккен осы жолда құрбан болған Нәзірдің жұлдызы егеменді еліміздің аспанында мәңгілік жарқырай бермек. Үмітпен өткен дүние-ай, теріттей басым теңселіп, ау терің бір ойлар еңселіп, ұйқыда тұйқы сен соғып, ұйқысыз өткен түнім айы. Арманым алда бұлыңғыр, орманым олдай сұлыңғыр, жапырақтарымның жанымның өй білдірмей біреу жұлып жүр. Өмірдің өгей пендесі, өлімнің шертіп қылын бір. Өлімнің шертіп қылын бір, өзіңді өзің жылындыр.